Я құрметті көрермен, ұлттық киімді дәріптейік деп, әлеуметтік Тұран тренд челленджін жасаған Тұран этнофольклорлық ансамблі бүгін бізде қонақта. Қош келдіңіздер. Наурыз құтты болсын. Көңіл күйлеріңіз қалай? Тамаша. Бізде сіздерді көргенімізге қуаныштымыз осындай мейрамда. Енді Тұран тренд челленджіне қатысушылар жалпы көп болды ма? Бұл челлендж неден басталды? Кімнің ойы болды? Енді жалпы біріншіден әз наурыз осы мерекесі құтты болсын. Баршамызға мерекелі, берекелі жыл болсын. Енді бұл аяқ астынан келген ой негізі концертте отырдық, съемкада сөйтіп Көрұғылы композициясын ойнап жаттық. Сол кезде бір ой келді, неге біз осы Тұран композициясына Тұран тренд деп, бір тренд жасамақ ой болды да. Сонымен бұны ары қарай өзіміз ұйымдастырып, сол ойластырып, қалай болады екен деп, қалай атасақ деп. Жалпы бұл ой кім екеніңді көрсетті. Жалпы өзінің лозунг дейді ғой. Сөйтіп бастап кеткен болатынбыз. Қазіргі таңда бір енді қанша болды? Бір апта болды, бастағанбыз. Сол 15-20 шақты түсіріп жіберіп атыр. Қазірде қатысушылар қазірде көбеюде. Енді бұйырса сіздерде қосылыңыздар, жалғасын табуда деп ойлаймыз. Әлем мынау шет мемлекеттерінде достарымыз да қосылып атыр. Бұйырса. Иә, мінекей көріп тұрмыз, иә. Инстаграм парақшаларыңызда ашып, мінекей көп деген қатысушылар ой көрсетіпті. Кішкентай бүлдіршіндер де бар екен. Бұның астарында бір үлкен мағына жатыр. Неге мынау Көрұғылы күйін алып отырмыз негізінен. Көрұғылы деген осы түрік халықтарының ортақ үлкен тұлға, батыр, дастан. Сондықтан да бұның ар жағында түрік халықтарының басын біріктіру ой идеясы да жатыр. Қазіргі таңда Қырғызстаннан, Татарстан, Әзірбайжан, жаңағы Мажарстан елдерінен біздің достарымыз өздерінің жаңағы трендтерін түсіріп жіберді. Біз әлі салып үлгеремей отырмыз. Толып кетті енді салып отқандар. Бірақ енді әзірше кезек-кезек күніне біреуден, екеуден біз салып жатырмыз. Мінекі 4 күн бұрын таудан сурет салған екенсіздер. Бұл негізі үндістер, көптен мерекесі холли деп аталады енді оларды. Бояумен жағып жүретіндер. Негізі сіздерге айтайын, осы карантин басталмай тұрып, біз наурыз мерекесін жылда шетелде қарсы алады екенбіз. Сол кеше айтып атырмыз, Үндістан, Непал, тағы жерде, Америкада, Ресей, жан жақты осылай қарсы алып жатамыз. 13 жылдың ішінде, Тұранның ішіндегі 10 жылы сол шетелде өткен екен осы карантин кездері ғана. И кеше ғана біз... Демек, шетелдерде сұраныс өте көп дейсіздер ғой, иә? Бәрекелді. Енді биылғы наурыз думанының ерекшелігі неде деп ойлайсыздар? Кеше концертке барыңыздар ма? Концертке бардық, әрине ерекше, ауырайда тамаша болды. Халық өте көп жиналды, көптен бері көрініп тұр халықтың жаңағы осындай бір далада нағыз тойланатын той. Жаңа жылды енді біз жаңа жылдың өз уақытында 90 айында біз дұрыс тойлаған жоқпыз. Бірақ наурыз мерекесі кеше бізде ерекше болды. Президентіміз келді, сахнада үлкен концерт берілді. Халық көп, неше түрлі көрме ұйымдастырылған тамаша. Енді жігіттер, барлық қазақстандықтардың бұлай байқасаң, көңіл күйінен байқасаңыздар, биылғы наурыз бір ерекше сияқты. Сіздер үшін несімен ерекше? Енді бізге негізі әр жылы ерекше наурыздың шыны керек. Карантиннен кейінгі наурыз болып тұрғы? Карантиннен кейінгі наурыз жалпы енді шыны керек ел сағынды осындай жиын. Тойды, жалпы қазақ халқы, тойшыл халқы қой енді. Мен ойлайым енді осы жыл жақсы немен басталды. Үлкен концертпен, елбасымыз, президентіміз келді, құттықтауын айтып жатыр. Халық жиналды, кеше көрме болды, концерт болды. Сондықтан осындай берекелі-мерекелі концерттер жиі болсын, осындай жинала берейік. Жалпы ел сағынып қалды. Ерекшелігі біз
Қазақстандамыз, біріншіден. Біз сіздермен біргеміз, сіздердің студияларыңыздамыз. 27 наурызда Тұран тобы Қазақстандағы таңғы студияда. Сол ғой, сонымен осы наурызды үш күн бойы біз Алматыда неше түрлі концерттерде қарсыламыз, бөлсеміз, өнеріміз, отбасымызбен бірге тойлап дегенде. Кеше мен де сол алаңға бардым, сіздер өнер көрсеткен. Тіпті сағат 4, 5, 6-ларда да концерт бітіп кетсе де халық әлі жүр. Кәдімгідей сағынып қалған кеткілер келмейді үйге. Табиғат өте тамаша болып тұрды кеше. Концерт бітіп кетсе де халық бір-бірін көріп, кеткісі келмей, бір сондай бір атмосфераны сезіндім, шыны керек. Біз де сезіндік. Ал енді жаңа жыл деп жатырмыз. Жаңа жылда өздеріңіз жоспарлаған бір мақсаттарыңыз бар ма, жаңалықтарыңыз болады ма? Никтеміз Тұран тобынан. Никтеміз е? Сіз айтыңыз. Енді жоспарлап қойған жаңалықтарымыз әрине өте көп. Алдындағы жаңалықтар негізінен жоспарларымыздың барлығы үш жылдық жоспар түгелімен қазір енді осы бір жылда іске асырамыз деген ойымыз бар кәдімгідей. Себебі карантин кезінде расымен де біз жаңағы барша әлем сияқты енді үйде отырдық. Дегенмен жаңа дайындықтарымызды, онлайн концерттерімізді ешқашан да тоқтатқан емеспіз. Қазір енді сол мүмкіндікті пайдаланып, біз шетелдік өзіміздің серіктестерімізбен де жағы жандандырып өзіміздің алдағы уақыттағы жоспарларымызды. Үлкен-үлкен жобалар күтіп тұр әлі де. Бізде мысалы жақында Folken Symphony атты үлкен бір презентация болайын деп отыр. Ол жағы біздің симфониялық оркестрмен бірге алғаш рет орындаған шығармаларымыз, Тұранның шығармалары. Демек, соның барлығын біз Қазақстан бойынша бүкіл тұсау кесілерін жасап жүрміз бұл концерттерді. Қазіргі таңда енді алдағы уақытта Нұрсұлтан қаласында, сосын Шығыс Қазақстан облысында, тағы басқа, тағы бірнеше облыстарда концерттерімізді бермек ойымыз бар. Осы жылдың соңына дейін. Ойлаған жоспарларыңыз іске ассын, шығармашылық табыстар тілейміз. Бүгін Алматыда болғандарыңыз үшін сіздерге көп-көп рахмет. Енді сіздер келіп тұрған кезде қалай біз өнер көрсетпей жібере аламыз? Тұранның орындауында композицияны тыңдау біз үшін үлкен бақыт. Көрермендерде сағынып қалған сияқты. Ендеше дәл қазір жарнамаға кезек берейік, одан кейін Тұран тобының орындауында керемет әуен. Енді дәл қазір сіздердің алдарыңызда өнер көрсететін қазақ халқының сүйікті ұлдары Тұран этно-фольклорлық ансамблі және композициясы «Ұлан ұлы Тұран мәңгілік». Thank you.
жасында кеуде тосқан тасқыны алаш туы асында ұлы тұран мәңгілік көмірдей тегі бар жері ұйықтай жері бар қазақ деген елі бар ұлы тұран мәңгілік Рухымызды көтерейік. Осындай біздің арғашанда өнерлі жігіттеріміз жасай берсін дейміз. Тұр ансамбліне көп-көп рахмет. Олай болса, Абай киген тақия, Шамшы киген тақия, бізде киіп тақия, болайықшы мафия деп. Алматы арнасынан керемет осында мереке орай сіздерге сыйлық ала қойыңыздар. Ой, рахмет. Тамаша. Сіздерге көп рахмет. Сыйлықты өзім. Бізге де сыйлық болсын. Я, рахмет. Неге екеу ақ? Қыздарға ше. Қыздар, қалжындай. Арнаға құрметті көрермен, мінекей Наурыз мерекесінде бір-бірімізді қуантып, бір-бірімізге сыйлық беріп, бір-бірімізді қуантайық, тілегімізді айтайық, бір-бірімізді жақсы көрейік, бір-бірімізді құшақтайық. Өйткені Наурыз деген ол қазақтың ең керемет мерекелерінің бірі. Тамаша, олай болса жігіттер, амандықта кездесейік, сіздерге тек қана сәттілік тілейміз. Таңғы студия бағдарламасының барлық шығарылымын осы жерден көре аласыздар. Арнамызға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар.